Атырауда екі орта мектептің оқушылары 4 ауысымда оқуға мәжбүр. Бұған мердігерлердің жауапсыздығы себеп. Олар білім ұяларындағы толық жөндеу жұмыстарын уақытылы аяқтамаған. Жалпы былтыр қала бойынша 5 мектеп күрделі жөндеуге жабылып, үшеуі қолданысқа берілген. Облыс орталығындағы нөмірі 19-шы және 27-шы мектептің оқушылары 2.90 бойы басқа білім ұяларын сағалап жүр. Мысалы, нөмірі 24-ші мектепте 1200 бала 3 ауысымда оқитын. Енді оларға тағы 600 оқушы қосылды. Соның кесірінде мектеп 4 ауысымдық жүйеде жұмыс істеп жатыр. Қиыншылық туындайды. Ата-аналар тарапынан да жаңағы кішкене наразылықтары бар. Себебі біздер уақытымызды шектеп отырмыз. 24-ші орта мектепте уақыт шектеп отырмыз. 27-ші мектептің оқушыларына уақыт шектеулі болып отыр. Қазіргі таңда сол 4 ауысымдық мектеп болып отырмыз деген сұрақ та туындайды. Сондай дәріс беріп отырмыз деген. Қалада былтыр 5 мектеп күрделі жөндеуге жабылған болатын. Құрылыс жұмыстарына бюджеттен 1 миллиард 700 миллион теңге бөлініп, 3 бөлім осаға жаңа кейіп келді. Ал қараша айында тапсырылуы тиіс 2 мектептің жөндеу жұмыстары созылып барады. Білім басқармасы жауапсыз мердігерлерді сотқа беруге мәжбүр болған. Сырттан келіп тендер ұтқандардың не техникасы, не материалды базасы жоқ болып шықты. Содан олар жұмысқа қосымша мердігер тартқаны белгілі болды. 27-ші мектеп қай тоқталатмаса, оған бюджеттен қаралған сома 470 миллиондай ақша қаражат қаралды. Оның аяқталу уақыты 27-ші жылы 90-да 2023 жылы. Басқа облыстың мердігері Атырау облысының кімес. Онда да туындаған мәселе аяқталмайтын себебі ол да субподряд бойынша туындап отырды. Сотқа берген өзінде де ол мектеп мердігер істеп жатқан жоқ емес, жасалып жатыр жұмыстары. Жалпы Атырау облысында күрделі жөндеуді қажет ететін 62 мектеп бар. Олар 2029 жылға дейін кезең-кезеңмен жаңғыртылады. Ал былтыр жөндеуі басталып, аяқ салған мына 2 мектептің жері әзір бітпейтін сияқты. Арыстанбек Кенже, Матай Матенов, Жандос Рахметуллин, Атырау 24 кезет.